Сәлем, балақай! Бүгін біз арнайы көліктермен танысатын боламыз. Бұл жедел жәрдем көлігі. Ол адамдарды емдейді. Бұл өрт сөндіру көлігі. Ол отты өшіреді. Бұл полиция көлігі. Ол тәртіпті қорғайды. Ал енді біз арнайы көліктің түстерін үйренейік. Өрт көлігі қызыл түсті, қызыл. Полиция көлігі көк түсті, көк. Жедел жәрдем көлігі ақ түсті, ақ. Жарайсың, балақай! Ал енді ойын ойнайық. Қай көлік көмекке келеді? Отты кім өшіреді? Дұрыс, өрт сөндіру көлігі. Ауырып қалсақ, қай көлік келеді? Дұрыс, жедел жәрдем көлігі. Жарайсың, балақай! Бүгін біз арнайы көліктермен таныстық.